Құрметті бауырлар, жалпы ғайбат деген дініміз шариғатымызда харамға саналған істерден, яғни өзінің өлген бауырын етін жегенменен бірдей екендігі жайында Алла Тағала Құран Кәрімде айтып кетті. Енді осы ғайбаттардың ішінде төрт ғайбат бар дейді, бір-бірінен өткен ғайбат дейді, бұны айтады. Бірінші, мен біреуді ғайбаттап жатып, мен оны ғайбаттап жатқан жоқпын, расында оның соңы, оның бойында осы қасиеттер бар деп айтып ғайбаттау, бұл Алла Тағаланың харам қылған ғайбатын адалға шығарып алып ғайбаттау дейді, бұл ең ауыр ғайбат дейді. Алланың харам қылған нәрсесін адалға шығарып ғайбаттау дейді. Мен оны ғайбаттап жатқан жоқпын, менің айтып жатқан мұрасында рас деген сияқты осы ғайбаттың бұл бірінші түрі. Екінші түрі, өзін мақтай отыра біреудің дәрежесін төмен түсіріп, біреуді жамандап ғайбаттау. Яғни бұны ғалымдарымыз айтады, бұл рия араласқан, мақтангершілік араласқан ғайбат дейді. Мысалға айталық, біреуді жамандап отырады да арасында өзі мақтап отырады. Бұндай қоғамымызда көп кездеседі. Міне қараңыз, бұл екінші ауыр ғайбаттың түрі, өзі мақтай отыра біреуді ғайбаттау, бұл рия араласқан ғайбаттың түріне жатады екен. Үшінші, қауымды ғайбаттау. Бұл да ауыр ғайбаттардың біріне кіреді. Мысалға айталық, бір руды ғайбаттай салуы мүмкін. Мысалы, әлеуметтік желіде кіріп отырып қарасаңыз, мына найман халық туралы, найман рулары туралы өте көп ғайбат жүріп жатады. Қараңыз, не үшін бұл ауыр ғайбатқа кіргізді ғалымдар? Сен егер де бір адамды ғайбаттасаң, ертең қиямет күні бір адамға ғана хақыңды бересің. Бір адамнан ғана сол жерде өзіңнің жазаңды беріп құтыласың. Ал енді қауымды ғайбаттадың ба? Мысалға айталық, наймандар туралы сіз ғайбаттадыңыз ба, я болмаса басқа бір ру туралы, басқа бір қауым туралы ғайбаттадыңыз ба, бір адам емес, сол қауымның барлығы сіздің жағаңыздан алатын болады екен, қараңыз. Ал енді ең соңғы, бұл бәрінен өткен ауыр ғайбат, бұл не, бұл ғайбаттың түрін ғалымдарымыз не дейді? Бұл күмән тудыртатын ғайбаттардың бірі дейді. Қараңыз, мысалға айталық, біреуді біреу ғайбаттап жатса, сіз ортасынан килігіп кетесіз де, ортасынан шығып, пәленше ма, о пәленшені мен айтпай ақ қояйын деп, сөйтіп кетіп қаласыз. Қараңыз, сіз сол ортада күмән тастап кеттіңіз. Басқа сол жерде отырған адамдар ойлауы мүмкін, мына пәленше не айтқысы келді екен, ол зина істеді ме екен, ол ұрлық істеді ме екен, тағысын тағы басқа, шайтанға жол ашып қоятын бұл ғайбат, бұл ең ғайбаттың ең ауыр түрі екен. Сондықтан да құрметті мұсылман бауырлар, осы төрт ғайбаттың түрінен сақ болайық. Атам қазақ не дейді? Сөйлегенше сөзіңе өзің қожасын, сөйлегеннен кейін сөзің саған қожа дейді. Алла Тағала баршамыздың ақыретімізді қайырлы етіп, иншалла ғайбаттан баршамыздың сақ болып жүруімізді нәсіп етсін.